қадір түнінде мүлдем ұйықтамау керек па түнде әлде құлшылығын жасап болғаннан кейін ұйықтап демалып алса болады ма себебі жұмыс істейтін адамдар да бар ғой иә иә дұрыс қой е, е, дұрсқой, ең абзалы ең абзалы ұйықтамаған жақсы иә бірақ ұйықтауға болмайды ұйықтау харам деген сөз емес иә ә, мүлдем ешнәрсе жасамай мүлдем ешнәрсе жасамай қадір түнін ұйықтап өткізген адамнан гөрі дұға жасап құлшылық жасап намаз оқып садақа беріп үлгеріп бір пайдалы нәрсені үйреніп қалып алладан тілейтін бәрін тілеп алып демалып жаңағы ертесіне жұмысқа барған адамның ісі артығырақ та бірақ үшінші бір адам бар ол таңға дейін ұйықтамайды таңға дейін құлжасйды таңға дейін құлшылық жасайды жай ғана ұйықтамау жеткіліксіз ол жерде шариғатта бізде қадір түнде пайғамбарымыз саллаллаху лейхи қандай амалмен амалмен қадір түн өткізді одан кейін сахабалар қандай амалды қадір түнде жасап қалуға тырысты қадір түні деп саналған түндерді қалай өткізді сол амалдарды жасауға соларға ұқсауды ә, жаңа көздеп сөйтіп өткізетін болса сосын амалдардың әр түрі иә ұстаз осы жерде uh -huh. именно қандай амалға аса мән беру керек енді дұрыс қой амалдар сауап жинайтын амалдар көп қой енді бірақ именно осы амалға аса мән беру керек деген бар ма қадір түні ең жақсы ең абзал жасалынатын амал ол дұға бірінші кезекте hmm. дұға сол үшін ә, біз өткендерде де айтқанбыз есті мұсылман ә, ақылды мұсылман дейміз ғой енді ақылды мұсылман менің раббыммен сөйлесетін уақытым бар дейді да менің аллаға өзімнің мұңымды шағатын уақытым бар менің аллаға ә, сырымды айтатын уақытым бар Алла мен жеке қалатын кезім бар деп осы уақытқа дайындалады Үху. ол жаңағы біз айттық мысалы сәресі уақыты дедік немесе ауызашар уақыты дедік мысалы сол секілді қадір түні да жылында бір айналып келетін жылына бір ақ рет келетін бір түнім бар менің ол қадір түні деп аталады Үху. сол түні раббымның бүкіл мейірім есіктері ашық тұрады мен осы кезді пайдаланып қалуым керек деп адам дайыну дайындалу керек та жаңағы дұға деп айтып жатырмыз да бірінші кезекте дұғаның тізімін жасау керек та адам Үху. және пайғамбарымыз саллм хадисте айтады дұғада мұсылман мамандану керек дейді мамандану керек деген сөз не мысалы біреу телефонның маманы да біреу киімнің маманы біреу стрижкаға прическалардың маманда, мысал, біреу, маманы да мысалы біреу очкидің маманы болуы мүмкін да неше yeah. түрлі иә сол секілді дұғада да мамандану деген сөз дұғаны қалай жасау керек дұғаны қандай сипатта ә, жаңа аузыңнан шығару керек қандай дұғаларды жасауға тырысу керек бірінші құрандағы дұғалар пайғамбарымыз хадисіндегі дұғалар одан кейін ә, арабша айтылса бола ма болмай ма қазақша айтылған дұғалар сосын сенің бүкіл дүниең мен ақыретің барлық ә, жан жақты қамтыған дұғалар осының барлығын жазып дайындал жазып дайындал да сонда сенің алдыңда 8 сағат 10 сағат уақыт бар да шамамен мысалы қазір бүйтіп есептейтін болсақ сағат 6-дан 15 кеткен кезде ақшам намазының уақыты кіреді да адамдар ауыз ашады сәресі қай уақытта таң намазының кіретін уақытыи примерно төрт жарымдардатөрт жарым дейтін болсақ алматының есеп есепте қанша болады төрт жарым сағат мына жақтан ыыы бес сағат 12 екіге дейін он екіге дейін сағат қой бес сағат қырық минут он екіден бес сағат қырық бес минут тоғыз сағат он сағат қой он сағат крөб айтқанда он сағат деп есептеші бағана айтып отқандай он екі де сағат он сағат бойы он сағат бойы барынша ұйықтамауға тырысып шаршасаң да жылына бір ақ рет келетін күн сен үшін ол сені тозақтан құтылырып жібереді <coughs> сен үшін бүкіл өміріңді 180 градусқа өзгертіп жібер, өзгер жіберетін түн <coughs> сен үшін ешқандай шешілмей жатқан ешкім шешіп бере алмай жатқан проблемалардың бәрі шешіліп кететін түн да yeah. шешіліп кетейін деп тұрған түн да иә сенің бұл дүниеде дәрежең көтеріліп ақыретте алланың алдына барған кезде де ана өмірде ә, жаңағы ана өмірде сен осы өмірде қадір түнде жасаған дұғаң үшін қуанатын сәт та мынау Қалай өткіздің солай да сол үшін адам барынша мына жерде енді біздің, біздің нелеріміз бар ғой енді оқырмандарымыз бар көрермендеріміз бар айтылатын негізгі нәрсе ол ә, дұрыс адам шаршауы мүмкін ертесіне жұмыс болуы мүмкін бірақ ұйықтасаңыз ә, да демалсаңыз да түннің басым бөлігін ұйқысыз құлшылықпен өткізіп барып демалыңыз он ғой барынша барынша жаңағыдай дұға ә, жасап Ө, сәресіге дейін ұйықтамай таң намазынан ұйықтамай сй дұға жасаңыз бірінші бұл дұға мәселесі екінші намаз ә әрдайым енді адам он сағат бойы дұға жасап отыра алмауы мүмкін иә шаршайды жалығады идясы бтіп идеялар өтіп қалады ғой полный иә yeah, өз өзінің бүкіл дайындығы бітуі мүмкін ғой енді yeah. бір сағатқа жетуі мүмкін л жарты сағатқа жетуі мүмкін сосын намаз оқыңыз намазыңызда ұзағырақ салмақты ойыңызды шашыратпай жаңағы бір бір езілке ойыңызды жинақтап деген сияқты иә yeah. сөйтіп оқыңыз екі ракағат оқыңыз үш төрт ракағат оқыңыз алты ракағат оқыңыз мысалы ғой енді бұл қатып қалған шашы жоқ енді жамағатпен бірге мүмкін адам парыз намазын оқуы мүмкін тарау оқуы мүмкін одан бөлек айтып жотқанымыз yeah. сөйтіп болғаннан кейін қайтадан жаңағы дұғаларыңызды жасаңыз ол баста жасап қойған едіңіз ол дұғаны қайтадан қайталаңыз ешқандай әбестігі жоқ ешқандай несі жоқ оның и әдепсіздігі жоқ та оның одан кейінгі нәрсе алланы зікір ету бұл да жалықтырмайтын жаңағы амал тек қана бір екі амалды ғана қайталап қою емес намазбен жаңағы дұға ғана емес алланы зікір ету алланы зікір етудің біз мысалдарын айттық субханалла альхамдуилази деген сияқты сосын пайғамбарымыз саллахи сламға салауат айту мхамм салауаттың ең кемел түрі осыны жүз рет айтыңыз сосын жаңағы зікірлерді әрқайсысын жүз рет айтыңыз сосын қайтадан тұрңызд екі ракат намаз оқыңыз осы амалдар сосын комбо десеңізші араластыру керек иә бүкіл амалды бір осындай бір төрт бес амал бар құран оқу одан кейін құран оқу сосын қасыңызға бір әдеби іі ә, әдеби болама, ма жаңағы діни болама, бір екі кітап ә, мұсылман қорғаны болама, жоқ жаңағы дұғалардың жинағы болама, ма ә, сол секілді бір ә, кішкентай кітаптарды әкеліп қойып оны ішін парақтасаңыз болады Үм. сонда сіздің бірнеше амалыңыз бір ә, сағат екі сағатқа созылуы мүмкін сосы екі сағаттан кейін қайталайсыз да осы амалдарды жалықтырмайды иә кезде сонда жалықтырмайды бұл күні ешкімге назар аударудың ешкімге көз салудың біреуді қызықтаудың анау не істеп жатыр мынау істеп жатыр деп қара, қа, қарамайтын түн ешкімге мән бермеңіз ешкімге қарамаңыз мешіттің ішінде болатын болсаңыз анау не істеп жатыр мынау істеп жатыр деп елге қарап соткаңызды қоя тұрыңыз егер енді дұғаңыз басқа айтатын дүниелеріңіз сотканың ішінде болатын болса онда пожалуйста соткаға қарайсыз да бірақ әлеуметтік желіні өшіре тұрыңыз бұл күні барынша да өйткені адамның көңілін аударады иә yeah. уақыт кетіреді бір кірген адам кіріп кетуі мүмкін да соның ішіне деген mm секілді -hmm. әйелдер үйде өткізуге болады mm -hmm. мешітте де мешітке барса да болады бірақ мешітте ол түндері адам көп болуы мүмкін сол үшін әйелдер барынша үйде болған абзал үйде болғанда көбірек басқаларға назар аурмайды иә mm көңілін аударатын ешнәрсе -hmm. жоқ үйде дұғасын жасап зікірін жасап айтып өткендей ең абзал амалдар осылар